Өңірге жұмыс сапармен премьер-министр орынбасарының кеңесшісі Нәзипа Шанай келді. Үкімет өкілі облыс орталығында бір ай бұрын ғана ашылған әлеуметтік әлжуаз топтарға арналған тігін және пішуден оқыту орталығымен танысты. Нәзипа Адырысқызы құрақ көрпе тігілетін бөлмеге бас сұқты. Мұнда екі адам еңбек етеді. Олар қазақы нақыштағы бұйымдарды, яғни оюмен өрнектелген түрлі төр көрпелер, жастықтың тыстары, тіпті қыздың жасауына қажетті дүниелерді тігіп береді. Кейін орталықтың жетекшісі Әлфия Жүкенова премьер-министр орынбасарының кеңесшісіне өзі тіккен дүниелерді көрсетті. Көбіне нәзік жанды қыз келіншектерге арналған спорттық киімдер әзірлейді екен. Сондай орталықта таза былғардан сөмке де тігіледі. Цехта ол үшін қажетті заманауи машиналар да бар. Ең бастысы, мұнда халықтың осал топ өкілдері пішуді және тігуді тегін меңгере алады. Обучается на данный момент 5 человек. Тігін өнерінің қыр-сырын әзірге 5 адам меңгеріп жатыр. Курстар таңғы уақытта өтеді. Алдағы уақытта тағы бірнеше топ ашпақ ниеттеміз. Себебі курстарға қатысып, жұмыс істеймін дейтін нәзік жандылар жетерлік. Әрине, оларға ыңғайлы болу үшін сабақтар кешкі уақытта да өтеді. Жалпы бұл салаға енді келіп жатқан қыз-келіншектерді біз 2 ай көлемінде оқытамыз. Күніне 3 сағаттан. Курстар аяқталғаннан кейін азаматшаларға 2-ші және 3-ші дәрежедегі тігіншілер сертификаты табысталады. Егер олар біздің цехта қалып еңбек етеміз десе, біз оларды жұмыспен қамтуға дайынбыз. Орталықта білім алып түгуді үйренгісі келетіндердің басым бөлігі шет елден көшіп келген қандастарымыз. Бағыттарыңызды өшеден бір бастап алыңыздар, ал арман ары қарай қалай жылжу керек екендігін сіздерге айтып отырады. Грант жүйесі өте жақсы, егер сертификат алсаңыздар қатысуға болады. Бұл нәзік жандылар үшін арнайы дәрістер жуырда ашылмақ. Ең бастысы, сабақтың барлығы қазақ тілінде өтпек. Орталықтың басшысы Әлфия Жүкенова мұндай жауапты істі Райхан Сұрағановаға тапсырып отыр. Он саусағынан бал тамған шебер өз тәжірибесімен жастармен бөліспек. Қазақ тілінде осы өнерді дәріс беріп үйретуге жастарға деп. Қазір кезде зейнеткермін. Бұл цехта өте жақсы заманауи тігін машиналары, жылдамдығы да жақсы, уақытты да кетірмейді, жібін де өз үзеді, сондай жарықты да беріп тұратын, сондай жақсы тігін машиналары. Матаның шетін жинайтын машиналарда, түйме ұғадайтын да, ең ақыраяғы кожы тігетін жаңа машиналар бар екен бұл цехта, және кестелеп ою тігетін. Орталықтың алдағы жоспарларымен жіті танысқан Нәзипа Шанай бұл іске өзінің оң бағасын берді. Орталықтың жалпы бүгінгі мақсаты өте айқын, жақын, жақсы. Және насихат ретінде айтқым келеді. Қай кәсіпкер болса да, егер де осы бағытта әлеуметтік кәсіпкерлік бағытын таңдайтын болса, заңдық тұрғыдан жақсы преференциялар қаралған. Мысалы, мүгедек адамды үйретіп жұмысқа алатын болса, онда салықтан оған көмек көрсетіледі. Сонда бір шама жақсы бағыттар бар. Сөз соңында айта кетейік, өңірде осындай 3 орталық бар. Әлеуметтік кәсіпкерлер көбейіп жатса, үкімет өз тарапынан іскер жандарға қолдау көрсетуге әзір. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, МТРК.